Ата, қалыңыз қалай? Аман есенсіз бе? Рахмет. Бізде бүгін қуанышты жағдай. Өзіңіздің артыңыздан ілесіп келе жатқан бізге ата болса, сізге іні болады. Балаңыз деп айту қиын шығар, ініңіз дейік. Інім ғой. Інім ғой. Талай рет осы Қазақстанды өзінің ілтипатымен батасын алып жүрген, қазақтың өнеріне үлесін қосып жүрген, қосқан да Бекжан Тұрыс ағамыз бүгін 60-ға келіп жатыр. Жалпы бұл кісі, бұл тұлғамен қашаннан бері таныссыз? Өзіңіз өнермен, болмаса жеке өзімен қашаннан бері таныссыз? Мынау әр өнер адамына өнер жолы бұйырады. Бекжанға қарасақ, Бекжан бала кезден көкірегіне тоққан, қазақ үшін жусанның иісіндей, даланың иісіндей көкірегіне сіңген әкесінің, әжесінің, қариясының дауысымен келді Бекжан. Қазақ соны өзінің бір көптен бері жоғалтқан үніндей қабылдады, қабылдап келе жатырды. Бекжанның бұл үлкен өнегөзі. Мына тарихта адамзат баласының рухани жадысында ұлтты биікке көтеретін үш үлкен алып күш бар дейді. Ол сөз, ой, өнеге. Міне осы жағынан келгенде Бекжанның ап дегендегі қадамы бір халықтық үрдісте шыққандай болды. Бекжан жалпы жан-жақты азамат. Жан-жақты болғанда бойындағы әр өнер саласындағы қасиеттерін қадір тұтып қана қоймай, соны бір ұлттық деңгейге көтергісі келгендей, әр ойнаған рөлінде осының барлығын жақсы қолдана біледі. Тіпті бүгінгі көрген жармақтың өзінде бір-екі жерде қолданса да, сол ышқынған дауыс ана жерде жармақтың кейіпкерімен үндесіп жатты. Бұл актердің